Токио төрінде өтіп жатқан 32-ші олимпиада ойындарында Қазақстан құрамасы 2 қола медаль еншілеп, командалық есепте 32-ші орында тұр. Атап айтқанда олимпиаданың алғашқы жүлдесін дзюдошы Елдос Сметов иеленді. Одан соң ауыр атлет Игорь Сон қоламен елді қуантты байрақты бәсекеде сыр бойылық спортшыларда ел намысын қорғайтыны белгілі. Атап айтқанда 91 келден жоғары салмақта қолғап түйістіретін боксшы Қамшыбек Қоңқабаев 29 шілде күні шаршы алаңға көтеріледі. Көрермендер жерлесіміздің өнерін 14:45 пен 20:10 аралығындағы трансляциядан тамашалай алады. Ал каратеден 55 келі салмақта ел намысын қорғайтын қызылордалық Мөлдір Жаңбырбай 5 тамыз күні 17:00-де көрсетілімде жарыс жолына шығады. Бұл сыр бойлық спортшының тұңғыш олимпиадасы. Сондай-ақ 6 тамызда 65 келі салмақта еркін күрес шебері Дәулет Ниязымбетов белдеседі. Боз кілем бәсекесі 11:30-да ел назарына ұсынылады. Айта кетейік, олимпиада ойындары тікелей эфирде Астана уақытымен Қазақстан Қазспорт хабар телеарналарында көрсетілуде. Құрметті көрермен, жерлестерімізге бірге жанкүйер болайық.